Assalamualaikum. Көгілдір экранға көзін тіккен көзқарақты көрермен. Облыстық Қостанай телеарнасының 2019 жылғы жаңа маусымында жарық көре бастаған біздің айсы теле жобасы эфирде бір жыл бойы көрсетіліп келді. Бүгін бағдарламаның түйінін жасайтын күн. Ақтық айналым соңғы хабар. Естеріңізде болса, біздің айсы бағдарламасы осыдан 10 жыл бұрын 2009-2010 жылдар арасында көгілдір экран арқылы көрермен көңіліне жол тартып, өңіріміздегі өнімге құмар өнерпаздарды өздеріңізге таныстырған болатынбыз. Одан бері ақындарымыз кәсіби шыңдалып, талай-талай топтарда жүлдегер атанып есімдері елге танылып үлгерді. 2019-2020 жылдар аралығында біздің айсы теле жобасына Қостанай облысының әр аудан, әр қалаларынан 24 ақын қатысып сөз бәйгесіне түсті. Кешегі Қостанайын қосайқайға қосатын Нұржан менен Нұрхан сынды ақындардың заңды жалғасындай болған Әсия Беркенова, Қонысбай Әбілов, Әлфия Орманшина және Айбек Қалиев сынды ағаларымыздың ізін жалғап келе жатқан ізбасары іспетті жаңа буын жас ақындарымыздың өнеріне қанық болдыңыздар. Енді бағасын беріп, кіл жүйріктің ішінен кім жүйрік екенін анықтайтын сәт осы. Эфирде біздің айтыс. Жобаның ұйымдастырушысы Қостанай облысы әкімдігінің мәдениет басқармасы, облыстық көркем өнерпаздардың халық шығармашылығы мен кино бейне қор орталығы және Қостанай облыстық телеарнасы. Бағдарламаның авторы әрі жүргізушісі мен Марғұлан Оспанов. Үш кезеңнен тұратын біздің айсы теле жобасы жекпе-жек ережесі арқылы өткізілді. Ұтылған ақынға ақша сомасы жазылған сертификат беріліп, ұтқан ақын келесі айналымға жолдама алды. Бірінші айналымда 24 ақын 12 жұп болып бақ сынасты. Одан іріктелген 12 ақын 6 жұп болып екінші айналымда айтысты. Айтыстың үшінші кезеңінде 6 ақын 3 жұп өнер көрсетіп үздік, 3 ақын ақтық айналымда жүлделі орынға ие болмақ. Бұл айтыстың тұрақты әділқазылар алқасында ақындарға төрелік еткен Қазақстан Республикасының халық ақыны Әсия Беркенова, ақын сатирик Ғұмар Ахметшин, ақын жазушы Нағашыбай Мұқатов, айтыскер ақын Әлпия Орманшина, журналист ақын Нұрғанат Құлабаев, айтыстың ақтаңгері Айбек Қалиев. Қайсалмаған орақ тіл оттылардан сан бәйгеде жүлде алып топты жарған біздің айсы жобасына қатысушы барлық ақындардың есімін айтып естеріңізге сала кетейін. Ғалымгерей Кенжеғозин Рудный қаласы, Мамай Ізтілеу Бейімбет Майлин ауданы, Тоба Өтепбаев Алтынсарин ауданы, Аслан Қамғожин Қостанай қаласы, Мешет Ғазиз Қостанай қаласы, Медет Байзақов Тобыл қаласы, Батырлан Сағынтаев Арқалық қаласы, Салтанат Өтелбаева Қостанай қаласы, Байбатыр Ахметбеков Жангелдин ауданы, Әсен Қажиева Әулиекөл ауданы, Ернұр Әуесхан Арқалық қаласы, Қыдырбек Қисхан Қамысты ауданы, Серікболсын Әбікенов Арқалық қаласы, Нұрсұлтан Қасым Қостанай қаласы, Дәния Сәтбекқызы Арқалық қаласы, Жауынбай Жылқыбайұлы Қостанай қаласы, Айбар Рағатов Жангелдин ауданы, Зылиха Кенжеғозина Жангелдин ауданы, Балтасар Тұрысбекұлы Амангелді ауданы, Еламан Тұрсын Амангелді ауданы, Ержан Сәндібек Алтынсарин ауданы, Дінмұхаммед Құсайынов Меңдіқара ауданы, Руслан Байғазы Арқалық қаласы, Нұрболат Қадыров Жангелдин ауданы. 24 ақыннан іріктеліп, суырылып шыққан үздік үш ақын бүгінгі ақтық айналымда Құлманбет айтысын жасамақ. Олар Тобыл қаласының топ жарған ақыны Медет Байзақов.
Байзақов Медет Дәндібекұлы, туған жері Жангелдин ауданы, Еңбек ауылы. Алғаш рет айтыс сахнасына 9-шы сынып оқып жүргенінде қатысып, 2-ші орынды иеленген. 2011 жылы өткен тәуелсіздіктің 20 жылдығына арналған облыстық айтыстан 1-ші орын иеленген. 2019 жылғы Қарасу ауданының 80 жылдық мерейтойында өткен облыстық айтыстан 1-ші орын және 2019 жылы Денис ауданында өткен Кіл мықты да кім мықты атты ақындар айтысында 2-ші орын олжалады. Қостанайдың қыраны Салтанат Өтелбаева. Өтелбаева Салтанат Амантайқызы, туған жері Қарағанды облысы Шет ауданы, Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық мемлекеттік педагогикалық институтының түлегі, облыстық және республикалық ақындар айтысына қатысып жүлдегер болған. Жастар саясатындағы ерекше еңбегі үшін Қостанай облысы жастарының алтын кітабына есімі енген, облыстық меценаттар клубының шабыт сыйлығының лауреаты. Арқалықтың азулағына Батырлан Сағынтай. Сағынтаев Батырлан Жұмабайұлы, Қостанай облысы, Амангелді ауданы, Есір ауылында дүниеге келген. Қазіргі уақытта Арқалық қаласындағы Дала өлкесі тарихи облыстық мұражайының ғылыми қызметкері. Әр жылдар өткен аудандық, қалалық, облыстық, аймақтық республикалық айтыстар мен жыр мүшайраларының жүлдегері. Республикалық Қазақстан үміттері, Қостанай облысы жастарының алтын кітабына, білім номинациясы бойынша және Арқалық қалалық жастарының алтын кітабына, рухани қазына номинациясы бойынша есімі жазылған. Құрметті айтыс серігі, Қосақының өнеріне баға беріп, өресін анықтайтын сөз сыншыларын таныстырып өтейін. Біздің айтыс серігі жобасының үшінші айдағында төленеге кететін тұрақты әділ қазылар алқасы Қазақстан Республикасының халық ақыны құрмет орденінің иегері Әсия Берекенова, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Айсын Арбанасының алғаш деген ақын Әлбия Орманшина, құрмет орденінің иегері Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі ақын Айсын ақтаңгері Айбек Қали, өмірімізің үш бірдей тұлғасы республикаға танымал мақтаншыларымыз айтысқа қазылық жасады. Құрметті қазылар алқасы, бүгінгі Құлмамет айтысын жасайтын ақындардың тақырыбын өздеріңіз таңдайсыздар, сондықтан Әсия апай, ақындарымызға талқысына түсетін тақырып қандай болмақ? Біз қазылар алқасы ақылдаса отырып, біздің Қостанай Торғай өңірінде алғаш рет өтіп жатқан осындай олимпиадалық системамен өтіп жатқан біздің айтысты жырлап берсе екен деген ұсыныс жасағалы отырмыз. Құлманбет айтысының тақырыбы біздің айтыс. Бір жылы өтіп жатқан айтыстың жүйе-жүйесімен мәнерлеп, маңызын, мағынасын, бағасын ақындардың аузынан естігіміз келеді. Бәрекелді, табанасынан таңдауға түскен тақырып бір жылға созылған біздің айтыс болып бекілді. Олай болса, ақындарымыздың аузына Алла абыройлы сөз салсын, айтыс басталды. Жырлайдың жырға қосып таңқың дәмі, бірлігіңнің арқасы деп білемін, тірлігіңнің қайнары сарқылмаған. Ассалаум ағалейкум сәлем бердім, ассалаум ағалейкум қалың елге, екран ар жағынан ән тыңдаған. Армысын біздің айтыс көрермен, ай бармысын есен аман, халқым аман, ай.
айтыс 10 жыл бұрын бастау алған. Ол кезде Марғұланда жастау болған. Әсия апай айтыс төзі ашып беріп қолдауды көрбедай басқармадан. Әлфия апай айтысып мұқам менен. Өмірде өнерде де достар болған. Сол мұқам көрінбейді арамыздан. Мен ойласақ сағыныштан көзіңнен жас парлаған тек қана сиремесін араларын соңыңнан ере берсін жас қаулаған біздің айтыс абыройлы айтыс болсын атағы елімізде аспандаған Жақсылап бастаушы едің тегінді өлең. Айтысқа шықтың бүгін сенімменен. Бұрынғы айтыстарың есімде ғой. Оны да айтып өтем меліменен. Айзақваға теңеп еді, бала беді сені тоба. Орныңнан тұрғызбай желім деген. Байзақовты Байзақова деп атап ет. Сол кезде тапқырлығын көрінбеген. Неге ақтап алмадың сонда өзіңді? Мақтанамын десең егер тегіңменен. Медетау, сан өнерді жете білдің. Соңынан жастарды да ерте білдің. Жігіт едің бойында өнердің бойында бар жетеуінің әйтеуір шығармайтындарың жоқ екен ғой шынымен Байзақова екеуінің ай салтанат осы жерден сүрінгендей бәленіңді Тегіне білінгендей, тегімді тексіздермен шатастырып, ол отырсың тегіме түңілгендей. Соқыр десең тиеді құнанбайға. Білдіргенін білінгенін білдіргенін білінгендей. Әйтпесе Байзақованы қайдасын Байзақып деп, İsa devge oturma, telin gelmey ay. Ay bulmağan osılay de bat koyğasın, ay hayın sözümüzge mat koymasın. Bayzakıba degen ol, İsa nesbe, tegimde bul saltanat jak soylasın. Şarımda arğay arğaray çalğaytığın Her sözüne batırlanday sak soylasın Beriyik söz gecegin batırlanğa arşağından dizone hap koymasın ay Кетті бұлар, толса да өлең атты күшпен кеуде. Байқамай батырланды тастап жатыр, байланы саясынан тіс жерлерге ауай. Ай туғанда өлең кескен кіндігімді, айтыста түсіреді кім құнымды.
ordalı yeldin ıstık ıhlası ornattan kökregimbe kündün ırlı. 24 ağın jinap aytıs kılgan bizden aytıs robasın kıldım ülgü. Bırakta şıga salıp bölüp jatkan medet ağam könglimde kıldım ınlı. Eğer de şınım menet bölüp jatsa, ağındar bölüngenin körüp jatsa, 24 ağının basın qosıp dübürlesip ötkizmesek bol dübürdü. Sonduktan bunday sözde koymay mısız? Sansa şar gülümdü öreldin perden tek koy öner uop ölelim men arna köter jar gomurdawğa ay saltanat abroyun tawday bolğan şarqasan sende tağıldağan tağday bolğan ay barbay balası men aytıstı koy özü de mirimdi janday bolğan. Küyüm Ahmet'tin orpağı dep sözümdüktün mana men arnay kalgan özügüp közü dögüp bul saltanat ağayın şını menen kanday bolgan. Men senin azarından aynalayın Bedri Fapasından almay kalgan ay.
мен кемиккен. Бир тойду биздер үчүн элде күткөн. Эрди бойдоксын деп тийсүүшөт бойуна биткен өзү көп желик мен. Апамда осы сөздү айтып жатыр. Бахыт тал қонармаған ерге біткен. Апатай бірақ сізді түсінбедім. Сөйлейсіз әніңізге жел-желікпен. Бойдақ болса батырдан бойдақ шығар. Оған бола қиналдың сен неліктен ай. Ойлап тұрған жұртыма жеткізейін жайлаттыңнан қонып қызырдарыған ел емес пе қызулы жыр базары қайнап жайнап тұрған Жұмабай Наушабайдың нұржандары айтыста айрылмаған байрақ тудан Сәт Омар Ақсұлу мен Ақылбектер Алайға қар өлең мен қайрат қылған. Торғайдың топ жарғаны Нұрхан еді, талайдың қызыл тілін байлап болған. Қарттарлан Қасым ханның ортаңда жүр, айтысқан ақындарын шаңдаптырған. Қос бірдей халық ақын бізде емес пе, сән беріп сахнаңды әйбат қылған. Әлфия жадыраны кім білмейді жал емес қатарынан жайғап тұрған. Солардың ізін басқан ақтан керде өнердің өлмейтінін айғақ қылған. Бүгінде қанша ақын жүр бұл айтыста тобыл мен торғай дейтін аймақ қырдан. Осынау топырақтың киесі ме қар өлең қасиетін байрақ қылған. Егіне құрсақтан өлең бітіп, сәбиеде ақын боп, сайрап туған ай. Ау жақсы елдің көрінгесін жайнағындай, байқасақ ақындарға аймағынбай. Әсия апай әлі қазыда отыр айтыста сүппетінің қаймағындай. Алтын сөзін айтып гүлнәр өтті сарқылмас қар өлеңнің қайнарындай. Айтыстың ақбоз атты жадырасы көзіңге көрінбей ме айғанымдай. Айтыста аруан алған Әлфия апай олдағы өлең сөзге байдарын ғой. Үкіліп апамыз Өтпен апамызды соңын еткен, үкіліп қайғашанда тайлағындай. Бірақ та біздер осал жан емес біз, жігіттерде өзіңе сайдарын ғой. Топ жарған ақтан кердің соңын ерді құлдырандаған құлын тайларындай. Осындай ағапаның ізін басса, орамды болсын әркез ойларың бай. Жыр мерейін көтеру бізге барыз, желбіреп тұрар биік байрағындай ай. Ай көргенде дәл осындай шақтығым бар, тұрмызбай ел алдында сәтті жырлап. Мен еттей нағашыма бұрылайын, Өнерің сен әрқашан бақты қылмақ. Қоқан жырмен толқын атып көрсеңші бір шымырлап, қыншумен жата бермей тек шымырлап. Хатты айтсам бірақ тағы қашып кетпе тыңшу жер іздегендей ат шыбында. Ал енді кедегіңді мен берейін жөн емес өзіңізге жалт бұрылмақ. Өтілген тайлақтай төңкерілмей, бүйірін қызып шабенді, тартсуылдап ай.
біздің айты жүнін де мәлім дейік, өнерді өрелі бір таным дейік. Барақылы жиналды өңірімнің, жырларын топан судай дауыл дейік. 24 ақын мұнда қатысыпты, секілді қаумалаған қалың кейін. Ішінде жаңа шыққан жастар да бар, шыққандай шүбірекей жанын түйіп. Тарихы қым тереңнен басталатын, ақынның жырын жасын жалын дейіп. Рухымыздың өнересін көтеретін ақындардың көремін бәрін биік. Ай атызым көптен жылға салғаным жоқ, әзірге көштен күйім қалғаным жоқ. Қонысбай шыққан шыңға шыққаным жоқ, Айсапам алған жүлдені алғаным жоқ. Әлфи апам секілді нар жетектеп, аруала жетектеген Әлфи апамдай ешкім маған айтқан жоқ нарғамын деп. Айтсың алғаш мінген ақ боз атын, жадырадай жадырап жанғаным жоқ. Кешегі күлнар апа марқұм мұқтым мұқам, бұл күнде өлең жырын жалғадым кеп. Ей, бүркіттей қыран ақын болмасам да, өзімді айта алмаспын қарғамын деп. Айтсың ақтан кері айбек дейін, танылсам деген едім тарланым болып. Чемпионатқа қатысқан марғұлан мен салтанатта аятымда салмағым жоқ. Тамғы роса тола мен батырландай халықаралық айтысқа барғаным жоқ. Жүрсіннің айтысына шыққанымен о бағым жанып ол жерде топ жарғаным жоқ. Ал енді марғұланның айтысында өзімнің ізім қалса ай, арманым жоқ ай. Құрметті айтыскер ағайын, айтыстың бағасын беріп, жеңімпаздың есімін жариялайтын сәтке де келіп жеттік. Көпті күткен көпті көңіл бүгін бір орнына түсер. Ендеше шешуші кезеңді марапаттау рәсімін бастаймыз. Біздің айтыскер жобасының бастан аяғына дейін қатысып, ақтың айналында өнер көрсеткен Медет Байзақов жобаның үшінші орнына ие болды. Арнайы дипломды және сертификатты табыстайтын айтыстың ақтаңгері Айбек Қалиев. Үшінші орын иеленген Медет Байзақовқа 100 000 теңгелік ақшаның сертификаты табысталды. Екінші орынға ие болған Салтанат Өтелбаева жүлдені табыстайтын Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Әлбия Орманшина. Жүзжырма мың теңгелік сертификат табысталады. Біздің айтыс тележобасының бірінші орнын жеңіп алған Арқалық қаласының ақыны Батырлан Сағынтай жүлдені табыстайтын Қазақстан Республикасының халық ақыны Әсия Беркенова. Жүз елу мың теңгелік сертификат беріледі. Жыр сүйер қауым жыл бойына жалғасқан Тобыл Торғай ақындарының біздің айтыс тележобасы өз мәресіне жетті. Бүгінгі біздің айтыс
Өзге елдегі өтіп жатырған айтыстардан ешбір кемі жоқ. Біздің де Тобыл-Торғай өңірінде жақсы-жақсы болашақ айтыстың жүлдегерлері, жүйріктер атанатындай жақсы ақындар бар екеніне көрерменнің көзі жеткен сияқты. Өзіміздің ақындарға берген бағаның қанша әділ екендігін, қанша өзіміз барша әділ болуға тырысқандығымызды көрермендер көрді. Сондықтан бүгінгі біздің шешімімізбен келіседі деген ойдамыз. Айтыстың арнасы ортаймасын, Тобыл-Торғай ақындарының толқынды жырлары көбейе берсін. Келесі айтыстарда кездескенше сау болыңыздар. Құрметті телекөрермендер, осымен біздің айтыс теле жобасы өз мәресіне жетті. Эфирден бір жылға созылған біздің айтыстың бүгінгі жеңімпаздарын шын жүректен құттықтай отырып және барлық қатысушыларға өз ырзашылығымызды білдіреміз. Амандықта жүздесейік ағайын. Көк нөсер сел боп, құйылып толғаса, жырламайдағын жүйрік болмаса, айтысты айтыс демейді қаза. Қалмаса, сұрып салмаса, ақынды ақын демейді қазақ, айтқан сөзін.